жаңаға жер мәселесіне келсек, халыққа көптеген тегін үйлер береміз. Халықтың бағасын арзандатамыз, біршама көмек береміз. Ақпаратқа жазылуда жүректен шыққан мәтіндер, бірақ та бұл мәтіндерді түсінбейді әкімдер. Ұлтымның қамын ойлаймын өзім әкім болғанда, қазаққа бірлік әперу бәлкім менде соңғы арман. Жолдардан іздеудемін тарихымның шежіресін, үлкендер маған айтады әлі жассың не білесің. Сенің есің інішегім саясатқа бөлінбесін, әйтпесе өспей жатып бұл өмірден түңілесің. Десе дағы көнбеймін жасап көзсіз батырлық, үйлесім таппай жатса да әкімдік пен ақындық. Атақты көтер алмай қаншама әкім құлады, ал мен әкім болып кетсем ақындық әкім қыламын. Кім не десе о десін, райымнан қайтпайым, себебі отан деп отқа түскен әкім болғым келеді. 50 жыл жөндеусіз қалған семейімнің құбырларын жаңадан салдырушы едім, қуантып қала тұрғындарын. Қара костюм, ақ шалбар, қалтасында ақша бар, байлыққа ғана сүйеніп мәжілісті басқарар. Үлкен кіші жаста бар және тағы басқалар, олар әкім емес, бұл дегенің масқара. Қара костюм, ақ шалбар, қалтасында ақша бар, байлыққа ғана сүйеніп мәжілісті басқарар. Үлкен кіші жаста бар және тағы басқалар, олар әкім емес, бұл дегенің масқара. Әкімдер әкім болғанда халыққа уәде береді, бәрін арзандатам деп белсенімі не енеді. Тағына отырған соң өзінше ауқаты тасып, мемлекеттің қаражатын кетеді қалтаға басып. Тұратын жерін көрсеңдер ғой, үйлері зәулім сарай. Қазақстанның әкімдері айтпақшы қалдарың қалай, сарайларың жақсы мекен, жетімдер үйіне қарағанда бір сәт көңіл бөлсеңдерші базардағы бағаларға. Балаларға мүгедек боп болашақтан айырылған адамдарға жоқшылықтан қанаттары қайырылған, көңіл бөліп қараңдаршы, соқыр көздеріңді ашып. Сұрағыма жауап бермей тағы да кетесіңдер қашып. Әкім болса елді аздырып тынады, ақын әкім болса елді мәз қылып шығады. Әкім болса да ақыры қаңғырып құлады, ақын әкім болмаса да тұғырда мәңгілік тұрады. Қара костюм, ақ шалбар, қалтасында ақша бар, байлыққа ғана сүйеніп мәжілісті басқарар. Үлкен кіші жаста бар және тағы басқалар, олар әкім емес, бұл дегенің масқара. Қара костюм, ақ шалбар, қалтасында ақша бар, байлыққа ғана сүйеніп мәжілісті басқарар. Үлкен кіші жаста бар және тағы басқалар, олар әкім емес, бұл дегенің масқара.